Жазылмаған дастан едік, армандастар құрдастар. Бір жастар едік, бәріміз де өмір жолын бастар едік. Армандастар қайда, арзалдастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен? Әрқайсың әр тарапқа кеттіңдер ме, әлде ашулардан өттіңдер ме, аялаған армандарға жеттіңдер ме, армандастар құрдастар. Біз өмірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз де өмір жолын бастар едік. Армандастар қайда, абзалдастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен? Замандастар қарлығаштар қайда екен? Қоңырат, қоңырат! Сонау жыл күзде кеудеге гүл тағып, мектепке келіп бет алып, ұстазбен қонды зердеме үйреткен, ей 42 әріп. Сұр көйлек ақ фартукпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук, жарасушы едік бәріміз. Сұр көйлек ақ фартукпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук, жарасушы едік бәріміз. Серік қып 10 жыл парта мен тақтаны, достыққа ашты қақпаны, бала шақтардың бәрі есте алғашқы ей махаббаттары. Ал, құрметті сыныптастар, бүгін кездесуіміздің екінші күні мынау Алматының ең әдемі жері Медеу мұз айдынына келіп тұрмыз. Табиғат аясына. Мынау бүгінгі қыдырыстарыңда сәтті өтсін. Жақсы демалыңдар. Осындай әдемі жерлерде жүре беріңдер. Әдемі бол. Аман болыңдар. Фартукпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук, жарасушы едік бәріміз. Сұр көйлек ақ фартукпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук, жарасушы едік бәріміз. Міне кешеден бері жақсы демалып жатыр. Қызметте жүрген бізді күтіп алып, Қоңыратбайға, Смағұлға, жігіттер Серікке, Құрманғали, Алматы жігіттеріне, келіншектеріне рахмет айтамыз. Алла разы болсын. Енді алыстан келіп отырған жерімізде достарымыз, оларға рахмет айтамыз. Клараға, Меркенің жігіт қыздарына әйтеуір алтын уақыттарын бөліп келіп жатыр. Кешеден бері жақсы-жақсы әңгімелер айтылды, жақсы-жақсы жерлер көрінді, хайуанын көрдік, ән естідік, ән айттық дегендей. Біраз демалып қалдық. Бәріңізге де мен жақсы денсаулық тілеймін. Келесі уақыттарда да, келесі жылдар, одан кейінгі жылдарда ешқандай ауырмай, сырқамай, бала шағаларының алдында, мына класстас достарының алдында, алдарында күліп ойнап жүріңдер бірге. Ендігі тілекті Клара білдіреді. Клара Отарова, класстасым. Класском. Айта бер, Клара. Білем. Класстас достарым, достарым, өмірін кешегі жалғастырып жатырмыз, демалысқа келіп, бәріңіздің семьяларыңызда үлкен бақыт болсын. Қаттырақ айт, Клара. Бәріңіздің семьяларыңызда бақыт болсын, достарым. Ұйымдастырған, осы не қылған бәріңізге де көп көп рахмет. Алладан қайтсын, қатты қуаныштымыз. Алыстан келгенде сондай сыйлап жатырсыңдар. Жақсы дастархан үстінде, жақсы ниетте, жақсы күндеріміз көп болды. Жақсы күндерде кездесе берейік. Көп көп рахмет. Рахмет. Жоқ, олар кейін айтады. Олар кейін айтады. Екінші. Ана құрдас айтсын, құрдас. Құрдас айтсын, Серіктегі. Аты Айгүл. Айгүл. Екі ауыз тілегіңді айтып бер. Шабылып анда мында нетіп жатсыздар ғой, сіздерді Алла сыйласын. Ауырмадан сеніп қайтсын. Рахмет. Жақсы нелерді басқосуды Алла нәсіп етсін. Ал елдің жақтан кеткен бір адам қалыпты. Алқош, Серік құрдасымыз. Міне досымызды тоқтатпай, класстастарын көрейін деп келіп отыр. 2,5, 2,800 километрге. 2,2 километрге келіп отыр. Бұл 2,800 келіп отыр. Дұрыс па? Алқош, саған ризамыз біздер. Ал жақсы. Біздің шалдың достары, достарым. Тойларыңыз құтты болсын. Жақсы құттықтасыңдар. Аяғыңыз күнге апарғансыңдар. Рахмет. Алла разы болсын сіздерге. Ауызбіршіліктеріңізге көз тимесін. Дендеріңіз сау болсын, балдарыңыздың алдында аман есен жүріңіз. Астарыңыз мол болсын. Жастарыңа береке берсін, ырысты несіп берсін. Сондықтан осылай кездесіп тұра берейік мерекелерге. Әлі үйленбеген балдар бар. Тойларға шақырыңыз енді. Араласайық, барайық, келейік. Сол тойда кездесейік. Бәрімізге көп көп рахмет. Мерекелеріне. Енді мен немере енді. Ha? Немере, Немере айтасыз. үш жылдан болып қалады енді. 20 жылда қайтып кетсек мына Юрийге айтпап. Қажулан. Юрий тие берсін, қосылтауын маған бермей кетті бәрін. О, балкон кетіп қалды, әкеліп бердім ғой мен. Баяғы. Саған қазір басын қосылтауын береміз. Енді балық емес, қой сойып беремін, барсайшы. Әкесі айтады, Серік, сенде де бит жоқ. Сонда кіммен бардық, Серік, екеуміз ба? Екі рет бардық қой. Юрий кірмейді ше. Сенімен бір бардым, кейіннен мен біреумен және бардым. Серік, сенде де бит жоқ екен, менде де бит жоқ екен. Юрийді өзі Әй, сол кезде сендер қоспағанда Бармайды. ажырасып, Құдай өмір берсе, 50 жасқа бір келеді. Бірақ ешкімге ауру тілемеймін, ешкімге жамандық тілемеймін, ешкімге қиыншылық тілемеймін, ешкімге жоқшылық тілемеймін. Бірақ қатарымыздың алды болсын бәрі. Біз ең төмен болайық. Ал ендігіде былай, мысалға, Смағұлдар қырық пәлен әкелді ма, жібере ма, жібере ма деп отырғандар бір представитель сайлап ортаға салайық. Иә, дұрыс. Соны ойласайық. Мынандай, мынандай, мынандай жағдай болмайды бұл. Бір дұрыстап істейік бұны. Иә, иә. Бәріміз айтып тек керек болса тек келіп, керек емес болса басымызды алып қашып, жаман болса тоңқылдап, ондай қалсын. Дұрыс айтасың. Ендігі жыл 50 жылда келер, өмір болса. 5 жылда. 5 жылда келер. Бірақ бәріміз атсалысайық. Қуатбай дұрыс айтып отыр. Иә. Егер Атырау болса, Атырауда бір адам келсін, 10 адам келсе де, бір адам келсін, бір адам келсе де, бір адам келсін. 12 десе, әркім өзінің ойын айтсын. Сөйтіп барып шешіп, мынандай жігіттер, мынандай Мына удобство мына келіседі, етіп, отырып, әдемілеп, жаңағыдай келіп алып, ойбай мен асығыспын, мен бала шағам бар, мен жаңағыдай жұмысым бар еді, мен жаңа пәледім ауырып жатыр еді. Деп келетін болса келмей-ақ қойсын. Бас соны айту керек. Бұл енді бұл өмірлік бір кездесетін. Басынан аяғына дейін. Аяғына дейін. Қайтты деді, қайтпады. Енді мен түсінгенім да. Рахмет. Иә, құдайым жанашырлық қыламын бәріне де. Саған да риза болдым. Осындай ауыл жүріп келгеніңе. Енді ылаж жоқ енді. Айттым ба, қалай болмасын қуатпай келсін деп. Ал енді сонысын алып қоямын. Ал керек. Гүлнара, Сәділла, Жайлықан, Баля. Тағы кім бар еді? Жоқ, өзіміз ғой. Өзіміз айтады ғой. Біздер өзіміз Жайлықан қойсын әңгіме. Серік. Қонақтар, қонақтар. Серік. Қонақтар деп Әлі саған тос бермей қаракет, ұмытқысам өткені қомайсың ба? Жоқ. Гүлнара, Жайлықан, Сәділла, Баля, Айтың, айтың. Ұлмекен. Айтың, айтың. Албасты. Айтың. Айтың. Ал енді бәрі үшін еліп ішу керек та, жеткізсең де. Мысалға, барам ба, бармайын ба деп істегенде керек жоқ. Сол. Мысалға, бір жыл ма, бір жыл дайындалу керек. Мына пәреженің несі бар? Ал, жа, тілек айтып ал. Рахмет. Ал мінекей ауылдан келген жігіттер, қыздар, денсаулықтарың мықты болсын, рахмет. Осындай мына енді природаны мына Қазақстан несі көріп жатсыңдар. Садда сөйлеп жатыр, садда тілегін айтып жатыр. Әр уақытта мінекей ең жаман күніміз осындай болсын. Той болсын, үйлерімізде қуаныш мол болсын. Халықтан үшін. Кім Жайылхан айт. Айтты ғой. Кім? Баля айт. Баля. Айт, айт. Достар, мына 45 жылдық кездесуіміз мінекей болғанына болатсыз деп те аяқталып қалды. Өте қуаныштымын. Күшті әңгіме жоқ. Рахмет. Құдайым құтты аяғымыз жерге тимей. Сіздерді кемшілік білмейміз. Шүкір адам біледі бұны. Рахмет. Құдай бас қосылған аманшылықпен, жақсы күндерменен тез-тез ұшырасып тұрайық, кездесіп тұрайық. Әрбір шаңырақта, әрбір үйде жақсы күндер болсын. Аумин. Тек жақсы күндерде бас қосайық. Мына алыстан келген құрдастарымыз елдеріне аман-есен жетсін, бала шағаларына қауышсын. Жақсы күніміз көп болсын. Рахмет. Көп бала сөйлесіп, араласып тұрайық. Не айтамыз? Сол тек ел тыныш, аспан ашық болсын, бәрі соған байланысты ғой, денсаулық. Мына еліміздің нанымыз көп, Аллаға мың шүкір. Тек балдарымыз аман болып, соларға жамандық көрсетпей. Тек осындай жақсы күндерде жүре берейік ал. Аумин, аумин. Қоңыратбай міне күтіп жатыр, рахмет. Енді ол сыйлағаның құлы, әрбір сыйлағанның құлы. Рахмет. Ал соның үшін мәс болып жүре берейік. Рахмет. Айт, айт. Адай адайлығын көрсетті ма адай? Адай адайлығын көрсетті бірінші. Барған әлі. Айт, Гүлнара. Рахмет. Жатқан жерлеріңіз жайлы болсын, топтақтарыңыз орта болып, иманды болсын. Енді кеше кафелерді көңілді отырды. Медеуге барамыз дедік. Медеуді де көрдік. Медеу емес, басқа жаққа барғанда болады не істеп едік. Жоқ, бәрі Медеуді көрдік. Бәрін аттық. Жоқ, жақсы демалысымыз күшті өтті. Жаман өткен жоқ. Енді мына ауылда отырып келе алмағандар да бар, мына Алматыда отырып келе алмай қалғандар да бар. Енді не болса да келесі жолы ондай болмай, жаңа Абзаттай айтқандай, ауыз түсінікпенен бәріміз бір жағадан бас бір қол шығаратындай болайық. Тобымыз азаймасын. Сол аман есен жүре берейік, қайда жүрсек те аман болайық. Сол жақсы қуаныштарымызды бөлісіп жүрейік. Сол үшін рахмет. Ауылға барам десеңдер, ауылға барып, ауылға берікте болайық. Айтып қояйын. Меркеге біздер барып жатырмыз ғой, мына қонақ. Бара берсін, меркеде өзінше бір тамаша жері бар. Иә. Кешеден бері мына тойларыңыз құтты болсын. Природаға шығып жатырмыз, құтты болсын. Сендерге рахмет көп көп. Балдарымыздың, қыздарымыздың, немерелеріміздің қызықтарын көріп, ең жаман күндеріміз осындай болып отыра берейік. Рахмет сендерге. Алып сол үшін. Үйдегі жегендер салмай жатыр. Қызық болды, міне тойымыз жалғасып жатыр, міне жаңа Природа. Барлықтарыңның дендеріңіз сау болсын, өмір жастарың ұзақ болсын, барлықтарың биіктен көріне беріңдер, ауырмаңдар ешқайсың. Мына өкпелегендер қыздар болса, сендер кезінде өкпені пісіріп берген шығарсыңдар, сосын өкпелеп жатқан ғой олар. Пісірмеген әлі, енді пісіріп беру керек енді оларды. Иә, осы жалғаса берсін, осы 50 жылдығымыз, 55 жылдығымыз болды, ауырмаңдар, дендерің сау болсын. Барлықтарымыз аман болайық, ауылдан келген, алыстан келгендерге қадамдарың құтты болсын, рахмет, осындай уақытыңызды бөліп келгендеріңе. Рахмет барлықтарыңа. Набат. Набат. Үйге кіргізбей қояр құрсын ау. Бәріңіз келіп кіргізіп кетесіңдер ме сосын? Клара, Кларамен барып айта берейін, а? Айта бер. Жақсы. Құрдастар алтындай. Мінекей болады, тойдың боласынан боласыз, болады, болады деген қызық деп, болады, болады деп жүріп, мінекей бұның да аяқталуға шамалап тұрмай. Құдай Аллаға мың қате шүкір, басымыз аман, бауырымыз бүтін жеткізді Алла тағала. Бір жыл болды айтып жүргенімізге. Неше түрлі жағдайлар болып жатыр, Алла аман жеткізгеніне мың қате шүкірміз. Сол бастарың аман болсын, бауырларың бүтін болсын, Құдайым. Алыстан келгендердің қадамы құтты болсын. Ауылдарына аман есен оралып, Алла біздерді жақсы мақтап, айтып барыңдар Алматы. Өзі қандай, жері қандай, табиғаты қандай деп мақтап айтып барып келудің қамын қылыңдар. Бәріміз бір жақта болайық, ауылға, далаға, қалаға дей бермей. Бәрін осы бір жерде болғанын қалаймыз. Сағынып отырамыз, бір жерде болып күнде көрмесек те көргенде болып отырасың да. Сол дендерің сау болсын, отбасыларыңда аманшылық болсын, ұл-қыздарың, сол ұрпақтарың салиқалы, осы кімнің баласы дегендей бір ұрпақ болып жетсін Алла. Аманшылықта бас қоса берейік, Құдайым. Амандықтарыңды естіп отырайық. Мына басқарып, осыны ұйымдастырған жігіттерге, қыздарға рахмет. Қыздарда болды ішінде біреу жарым. Смағұл денсаулық берсін, Қоңыратбай. Сіздерге рахмет. Бұдан да қызықтау, бұдан да әдемі қылып өткізуге талпынайық келесі. Аман болыңдар, бастарың аман, бауырың бүтін болсын. Сол кездесуді Алла нәсіп етсін. Кері қайт, кері қайт. Екі бірінші айтты ғой. Ал жақсы жігіттер, қыздар, бәріңізге рахмет. Мынау 45 жылдығымыздың екінші сериясы бітейін деп тұр бүгін. Енді біздің көп езе берудің не керегі бар? 45 жылдықты өткіземін деген біз алдымызға мақсат қойдық Қоңыратбай екеуміз. Әйтеуір бір кездесейік, мына денсаулық бар кезде, аманшылық болған кезде деп. Енді сол күнге де жеткіздік, Құдайға шүкір. Мынау алыстан келген достарымыздың бәріне рахмет. Алла риза болсын. Мына Еркіннің өзін көріп, бүкіл классым келгендей болды маған. Клараның өзін көріп, бүкіл классым келгендей болды. Мысалы ауылдан. Енді Жеңіс келіп отыр Атыраудан. Енді бұл Қазақстан ғой енді. Рахмет Жеңіс. Ең алысың Атырау екен. А? Ең алыс Атырау. Ең айттым ғой. Еркінге жаңа айттым ғой. Сен 2000-ге жазасың, Атырау 2800 дедім. Біздер түсінбейміз ғой, Қазақстанның іші өзі. Жеңіс, бұларға бәрібір Қазақстан ғой. Сол енді. Әйтеуір мына деніміз сау кезде бір кездесіп қалдық. Құдайға шүкір, тәуба. Енді сол 50 жылдықта кездесу бұйырсын. Бала шаға аман болсын, ұрпақ аман болсын. Қуаныштарың көп болсын, жақсы күндерің көп болсын. Той тойғыласын. Енді кеше микрофоннан да айттым, шала естіп қалғандар болса, ертең сағат 4-те біздің үйге қонақасыға. Бәріңізге. Алматыдан келгендер Бәріңізге. Общий дедім. Мен бөлмеймін ғой. Бүкіл әлемнің раббысы. Осы берген ризығымен мына класстастармен бірге ауыз тидік, жедік. Аллахқа мың да бір шүкір етеміз Аллахқа. Аллах тағала осы класстастарымызға келесі 5 жылдық, 10 жылдық, 60 жылдық бәріміздің бас қосымызға нәсіп етсін. Мына ауырғандарда Аллах тағала өзіңді шипаңды бере көр. Құдай денсаулық бер бәрімізге де. Аллах тағала бала шағамыздың бастары аманшылық, дендерінің саулығын бере көр. Бәледен, жаладан, қауіптен, қатерден сақта Аллах тағала. Аллах тағала әр істің қайырлысын бере көр. Жиған тергендерің берекелі болып, жақсы істеріңіз алсын. Келесі 60 жылдықта, 50 жылдықта кездесуге Аллах тағала нәсіп ете көр.